Жастардың психологиясын түсінбеймін. Осыдан 3 курс па 4-5 курс бұрын оқыды, жарты жылдан астан бұрын. Мына Сигвей деген бір бәле шықты. Білесіздер ме Сигвей дегенді? Тұрып алып бүйтіп адамдар екі аяғымен теуіп жүреді ғой ары бері. Соның басынан бастап айтайын. Сол Сигвей шыққан кезде біз эксперт топ бар, қазір сіздердің алдарыңа қызмет көрсетіп, бәрін көрсетеді. Дайындап беретінбіз басында. Міне 100 түрлі, 200 түрлі товарды мысалы. Ешкім әлі ештеңеден хабар жоқ болса, мынаны ал да сат деп. Содан әлгі Манастың өзі тапты ма, біздің жігіттер ұсынды ма, сол Сигвейді 50 мыңнан алды да 120 мыңнан сатты. Өзі медицинский бітірген, ординатура оқып жатыр, қазір 60 мың теңге жалақысы. Ординатурада 6-шы курс па, 7-ші курс ординатура жұмыс істейді больницада. Содан әгін алған кезде басында біз неттік. Жігіттер айтты, мынаны что-то қымбат нәрсені бесеуін бірақ алды. Біреуден қарыз ақша жинап, бесеуін бірақ алды әгін. Содан келді, бір аптадан кейін келді, көз банк. Ағанан бесеуін 3 күнде сатып жерім дейді. Соның үстінен тапқан ақшам жарты жыл, егер больницада жарты жыл істесем, 3 күннің ішінде сол ақшаны таптым деп. Мынандай парадокс. Қазақ айтады, алтын шыққан жерден қаз дейді. Әгінің соңына түссе, ол кемінде 10-20 миллион теңге ақша табушы еді. Сонымен Аллах акбар болды, сонымен бизнес бітті. Тапты да соған тойды 300 мың теңгеге. Хабарласпай кетті да. Міне барай отыр. Ары қарай Рысдәулет деген жігіттер 3-4 жігіт оқып еді, бір үлкен апайға қатынасты. 50-ден асқан кісі, ол кісі айтты, мен что-то мазгамды қатырғым келмейтін аға. Айналайын, сендер жасаңдар, мен ақша берейін деп. Соңын әгілдер Сигвейді алдырған. Көрді ғой, анау сатып жүргеннен кейін неге сатпайды? Әгін сатып айтты, прибыль пополам деген, 50-50. Алды да әгілдер ақша таба бастады, Рысдәулеттер. Соңын әгін тәжірибе жинап алды да, базарға барсақ, динозавр деген өріп жүр. Дүнгендер отыр дейді. Әгі Сигвейд, бір Сигвейді арқалап, кім барады базарға? Соңын рекламаға салып жердік. Ақтаудан, Атыраудан, Павлодардан заказ келе бастады. Әгілер дүнгендерін апарамыз да сатамыз, дүнгендерін сатамыз. 1 миллион теңге ақша алды. Рысдәулет қасындағы бір 2 жігіт бар ғой деймін. Соңын артынан келді, басы салбырап. Ақшаны қайда деп еді? Ой, аға, гуляйттадық дейді. Таксимен жүрдік, қыздарды кафеге апардық. Қазақша жазған кезде Рысқұловадан барып мойка ашқан, машина жуатын нәрсе. Бұл жерде крутой болып жүреді, бүйтіп кіріп шығып, жүр ғой жігіттер. Тыңдамайды, тапсырма орындамайды. Соңын мен айтатынмын, сауда орнын ашу үшін, дүкен ашу үшін, парикмахерский ашу үшін, мини мойка ашу, то есть мойка ашу үшін 3 керемет маңызды нәрсе бар. Ең басты нәрсе не деп ойлайсыңдар? Маңызды нәрсе. Место расположения. Орналасқан орны өте маңызды. Екінші маңызды нәрсе не? Екіншісі орын, дұрыс айтады. Үшінші маңызды нәрсе не? Үшіншісі орын. Орының дұрыс болмаса, сен не істесең де, ана керемет қылып жаса, ішің тамағың да керемет, официанттарың да керемет, адам келмейді. Сол сияқты бұлар ашқан көшенің бойында емес, кішкене бір үйдің артында тұр. Бір асхана ма, алдында бірдеңке тұр екен. Соң қанша реклама жасадық, үйттік, ешкім келмейді дейді. Әгі ақшасын Аллах беріп, бүйтіп келді ана кейін. 2 айдан кейін. Солар көк тиын ақшасыз, білімнің арқасында, сол динозавр тауып аласыңдар элементарно. Мысалы, бизнес бастау үшін. Сондықтан білім сіздерге үлкен қару береді. Пока динозавр жетеді. Динозавр деп кімді айтамыз? Динозавр деген жаңа бутик ашқан, әлі мына интернеттің не екенін, Google'дың не екенін, контекстті реклама не екенін, КМС не екенін білмейтін адамдарды динозаврлар дейміз. Біздің сайттан бизнеске қатысты көптеген мәліметтерді ақысыз ала аласыз. Егер сіз бизнес бастау жайлы білмесеңіз, тіпті мүлдем көрмесеңіз, осында көрсетілген видео үстіндегі батырманы басыңыз. Ал сайтқа сілтеме видео астындағы жазбадан көре аласыз.